Төретам кенті мен Ақай ауылының халқы жылу беру маусымында алғаш рет көгілдір отын игілігін көріп отыр. Маусым айында газ беріліп, енді міне мәз болып отырған тұрғындармен тілшіміз тілдесіп қайтты. Байқоңыр іргесіндегі қос елді мекен жаз айында көгілдір отынмен қамтылды. Қылышын сүйретіп қыс келер шақта табиғи газдың игілігін көріп отырғандарына тұрғындар дән риза. Солардың бірі Ақай ауылының тұрғыны көп балалана Назира Шүмекеева. Өзім жұмыстан келген кезде үйім жылы тұрады, үйіме теплый полымда орнаттым. 2001-ден бері осы Ақайда тұрам, содан бері көмір жағып, от жағып келе жатырмыз. Отшағудан барлығынан құтылып, соған өте риза болып тұрмыз. Жоба бойынша 56 шақырымнан астам газ құбырлары тартылды. Сонымен қатар 7 газ тарату станциялары орнатылды. Жоба бойынша жалпы ауылға 1328 нүкте газ нүктелер шығарылған болатын болса, қазіргі таңда оның 800-дағы 32-сі техникалық шарт алып газ қосуға дайын деген сөз. Оның нақты қосылғаны 807. 84 жастағы қария Амидулла Нағметов те қуанып отыр. Көмір тасып күл шығармайтын болдық дейді. Көгілдір отын келіп, көңілі бірленгенін айтады. Біздің ауылға бір көптен күткен газды келді. Өте бір тамаша уақиға болды. 3-4 ай болды. Халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуда өте бір зор үлкен құрмет болып отыр. Өмір ұзақ болсын дейміз газдың. Құдай қаласа, енді тамаша жұмыс істеп отыр. Бұл жобаның құны 1 миллиард 332 миллион теңге. Бұл жоба 2022 жылы басталып, 2024 жылы міне маусым айында аяқталды. Газ құбыры 79,915 километр толығымен орындалды. Қазіргі кезде 1046-сы, яғни тұрғын үй газ құбырына қосылды. 8 заңды тұлға қосылды. Айта кетейік, бүгінде облыс тұрғындарының газбен қамтылу көрсеткіші 75% құрап отыр. Жыл соңына дейін аймағымызда тағы 5 елді мекен көгілдір отынмен қамтылмақ. Күләя Шекова, Айбек Қаржаубай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Байқоңырдан.